Иңізге игілік балы телеқараушылар, эфирді қарашай жүркештелі радиокомпаниядың ноғай бөлігі, студияда Фарида Сидахметова, сон хабарларды береміз. Республикамызды Россиядың өкімет думасының депутатлары Казбек Тайсаев, Эмьяна Лантратова йоқладылар. Ачак Дабра деген саваплық орталығы сақат, қарт саулықлар төмен болған әдемлерге ярдам әту үшін волонтерларды үзлейді. Қызыл юрт ауылының орта мектебінде Қараша Шеркеш Республикадың халқы язушысы Елена Булатукавадың атыман аталған ноғай тілінің кабинеті ашылды. Екмен 23-ші елдің қаңтар айының бірінен алып, біздің республикамызда саулай құралды андай болып, ер алмады болдырудың санын өстіруге қаратылған федералық проект ел алған. Оның басым рады ауыл хозяйствоман карлейтан әдемлерге өкіметлік деме өту, ем болдыралатан ер алмадың санын өстіру болады. Субсидиялар Қарашай Шеркеш Республиканың ауыл хозяйства тармағын өрлендіру деген өкіметлік программамыдың таралтылуымын келісіле берістілік. Программада қатынасу үшін қағытларды алып басыла оқында білдіру Қарашай Шеркеш ауыл хозяйствасының министерствасының сайтында ерлестірілек. Республикамызда Россиядың өкімет думасының депутатлары Казбек Тайсаев и Яна Лантратова йоқладылар. Олар Рашид Темрезовпен біргеліс, әскершілерді ем олардың әйелерін демеулеу сұрауларына бағыслаған енді ортақшылық еттілер. Хабарлайды Рабиат Кокова. Россиядың өкімет думадың депутатлары Казбек Тайсаев и Яна Лантратова Украинадың келгенлер. Біріншілей олар Қарашай Шеркеш Республикасы Донецк, Луганск республикалардың яшаушыларына ем СВО әскершілеріне етет аған гуманитарлық ярдамы үшін икон мүсіреулерін білдірділер. Когда солдаты сами на передовой видят ту работу, которую вы проводите, это очень... Енді СВО әскершілерін, емолардың әйелерін демеулеу бойынша сұрауларын көтерділер. Бас-басшылық ем гуманитарлық ярдамды үйгінлайтыған организациялар қалай айқаспа керек ақында ойларын айттылар. Мы познакомились с Казбеком Куцуковичем в свое время, в 2014 году, в Донецкой Народной Республике. И тогда я помню, как мы вывозили оттуда детей, в том числе раненых, как оттуда уезжали беженцы, как оттуда передавали гуманитарную помощь. И я помню, какой объем помощи был оказан именно Карачаево-Черкесии. Я помню, сколько делала ваша республика, сколько делали люди, непосредственно некоммерческие организации, объединения добровольцев, сколько детей вы принимали и на отдых, и на реабилитацию. И за эту помощь я хочу сказать большое спасибо всей вашей команде. Начиная с 2014 года, Карачаево-Черкесская республика начала принимать беженцев из Донецкой и Луганских областей, оказывать им всяческую помощь. От них, как говорится, мы из первых уст узнавали о тех бедах и лишениях, которые многие лет испытывали жители Донбасса, о многих проявлениях нацизма со стороны киевских властей по отношению к мирным гражданам. Именно по этой причине абсолютно подавляющее большинство жителей Карачаево-Черкесской республики, как и в целом всей нашей большой родины, поддержали решение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о проведении специальной военной операции. СВО әскершілеріне, олардың әйелеріне ярдам ету құлықлар, яны бардырлаяқлар деді сөзінде республикадың басшысы Рашид Темрезов. Сонымен біргесіне бас ісап, гуманитарлық демеуді біздің әскершілерге еткеру. Рабиат Кокова, Али Баташев, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Қарашай Шеркеш Республикасында ортақ көп квартирлы үйлердің мүлкін ремонт ету бойынша программадың қалыбында 48 көп шарлықлы үйлерді ремонт болдырылған. Оның санында 10 үйгі лифтлер ауыстырғанлар, 11 үйді тұсының үргелері яңыртылғанлар, 7 үйді ішінде инженер системалары ауыстырылғанлар, емасында төбесі ауыстырылған. Бұл Қарашай Шеркеш Республикасында 30 үйдің ремонт құлықлары болдырайықлар. Саулайы бірге 2014 елден алып 522 көп шарлақлы үйлерді құлықлар етілгенлер.
Ендіден алып, әр әдем үйінде олтырып, приставлардың федералық службасынан өз ақында бәрі білдіруді де таппа болайық. Бұл ярдамды Полина өз мойнына алған. Ол кім, ем онымен қалай байланыспа болай ақында бізім алдыда беруде. Электронлы ярдамласушы Полинаман байланысу үшін приставлардың федералық службасының орталығына 8-800-303-40 деген номер арқалы тел соқпаға болады. Проекттің бас хисабы адемлерге өз борышлары, қайбір тыюлықлар ақында үйіннен шықпай білу. При общении с гражданином голосовой бот запросит фамилию, имя, отчество, дату рождения. Адеммен айқасқанда ярдамшы атын, тұқымын, қайсы ерде яшайтаған ақында сораулар берейік. Система автоматически формирует запрос и в аудиорежиме предоставляет общедоступную информацию из банка данных исполнительных производств. Полина білдіруді кеңейтіп те вермеге амалы бар. Ол зат үшін адем өз иененің снилсын білмей керек. Сондай әлде меканман байланыслы операциялар, қапалған банк ақша амаллары ақында яуаплар табылақ. Кроме того, голосовой помощник подскажет информацию о наличии ограничений выезда за пределы Российской Федерации. Оннан басқа ярдамшы Россия Федерациядың тысына салынған тыйылықлар ақында борышларды төлеу үшін реквизитларды бермеге болады. Информация о порядке приема, личного приема судебными приставами и исполнителями, а также начальниками отделений. О режиме работы федеральных органов Федеральной службы судебных пристав, а также о государственных услугах, предоставляемых ведомством. Келекке қарап мұрат салғанда, жоғарыда айтылған амалман пайдалану тек приставлардың федералық службасының орталығында тұл, а түрлі мессенджерлер арқалы бардырлаяқ. Бары яңылықлар яшаушыларды түрлі сорауларман еңіл әжетсізлеуге қаратылған. Рабят Кокова, Ахмат Халкечев, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Яңларды Қарашай Шөкеш Республиканың башысы Рашид Темрезовтың берген тапшыруы Манкелісті сауықлары осал болымлықлары төмен болған балалардың реабилитациясына қаратылған Росинка деген орталығының стационар бөлігінің ашылуы болды. Бұл орталықтың ашылуы енден алып, республикамызда тұратан өткір соралдың шешілуіне себеп болды. Біздің республикамызда болымлықлары төмен болған балалардың емленулерін сапатлы етер үшін әлер түзілерділер. Социалық құлықшылардың ярдамыман орталыққа келетан балалар икон демеу ем қарау аладылар. Росинка орталықтың құлықшыларына икон мүсіреу білдіремін, деді өзінің сөзінде Рашид Темрезов. Орталықтың қалыбында микрореабилитациялық орталығы да әрекетлейді. Оның ярдамыман юрмейтан балалар сапатлы ярдам емілеу үйлерінде алма болайықлар. Бізім республикамызда 4 елдан бері саваплық орталығы әрекетлейді. Оның құлығы ақында толы хабар бізім алдыда сюжетті. Ачах добра деген атпан әрекетлейтаған саваплық бірігуі бізім республикамызда 2019 елдің апрель айынан алқылық өтеді. Саваплық бірігудің еңде бас есавы қараусыз, ярдамсыз қалған есіл әдемлерді ісі аспан әжетсізлеу болады. Основной направленности нашей деятельности это является обеспечение горячим питанием стариков. Не только. У нас есть под опекой семьи, которым мы ежемесячно предоставляем продуктовые наборы. Это не только. Бізім бірігуде есапта тұратаған ясы көнердің енді бек керексіні тағанларына юма сайын тама қазық продукталар береміз. Онда ет, сүт, ярмалар. Сонымен біргесіне дарманлар да алмаға ярдамласамыз, дейді Ачах Добра саваплық бірігуінің етекшісі Мариям Загаштокова. Есть препараты, которые они должны на постоянной основе приобретать и принимать, соответственно, поэтому не хватает у людей средств. Сүйлігі заманда саваплық бірігуде 72 керексіне таған қарт адамдардың білдіруілері бар. Олардың біргесеклері қатау ұйтағаннар, сақатлар, қартлар, орталыққа өздері келіп болмайтаған 53 адам болады. Соғадыр адамдарға заманлы ісі үйлі асыларын еткерер үшін бірігуде біргесек автоволонтерлар да істейділер. Слово благодарности – это море, туча, честное слово. Спасибо, вот слезы на глазах от того, что вот люди, такие сердца у вас прекрасные. Мұнда өз ырқылары ман ярдам етпеге келетаған адамдарды үйкен емінсақ жүреклері янаурлықлары бар. Өз үсілері үшін олар ақ алмайлар. Мен бір 6 ел аяғында бек ауырдым. Бек ауырғанда көңілім бек айлақ төмен түсті.
қайғырдым, ойландым, еладым. Сонда ойландым, менен де бек ауырған адамдар барды мына дүниеде. Менен бек юралмайтағандар, ятаған адамдар барды. Сол заманда ойланып басладым. Мен ауырсам да аяқ үстінде мен, таяқпен жүрсем де жүремін. Сорға да біраз жәрдем етпей керек деп ойландым. Сонда үйге келіп, ян досымға айттым, сүйтіп-сүйтіп сонда нем жыланым бар. Көмек етпеге ауырған адамдарға. Аша ару деді, мен өзім машина айдап болмаймын, оға тіледім. Балаларымға айттым, балаларым поддержат еттілер мен айтқанымды. Сон қайтып етейім деп ойланып тұрым, и Ачак Дабраға звонит еттім. Естіп, со Ачак Дабрадың бар екен. Звонит еткенде адресті айттылар, келдік, таныстық. И сонан соң маршрутлар алып, ян досыммен, машинмен, ауырған адамдарға, есіл адамдарға ісі асылара кетіп басладық үйлерінде. Олардың сүйінгендерін көріп, олар о асқа сау бол деп айтқандарын көріп, дүния тілек тілегендерін көріп, маға бір ару болды үйрегімде. Мен ойландым, мына дүниеде де мен де бір затқа ярайды екенмін. Сон бір-екі жыл сүйтіп жүрдік, біраз ардық іші мен де инвалид второй группымын, ян досым да инвалид второй группы. Кенеде сөйлі иконулымды подключат еттім. Бір ярым ел болады, бір ел болады, примерно иконулым. Өзі құлығы өтеді. Субота воскресенье сайын келіп, пакетлерді алып, қарт адамдарға, ауырған адамдарға аса кетеді үйлеріне. Көтересімені саламласып, көтересін сорап, ден саулығыңыз қайтеді. Қайтесіз арус венетес ве деп апшатсет келеді ауырған адамдармен. Сүйт мұны құлық өтеміз ақырын-ақырын. Күнді де шыққандай заманымыз болмайды. Ну, айда бір қайтам, екі қайтам шығамыз. Иконулым субота воскресенье обязательно шығып маршрутталы етеді. Городтың ішінде. Сон үшін көп адамдар білмей ор мынадай Ачак Дабра бар екен. Сүйтіп дүниеге аса кететін адамдарын білмей ор. Сон үшін айтқым келеді. Танысларымға, қардаш қауымға, қалада яшайтағандарға кімнің машинлері бар екен, сорға айтқым келеді. Заманыңыз бар болса, айда бір қайтам, или екі қайтам. Сол маршрутлармен ауырған адамдарға, қарт адамдарға ісі асыларды еткерсеңіз, қалай ару болады. Өзіңізге де сауап аламыз, адамдарға да ару. Көп тілемеймін, но айда бір қайтам, екі қайтам, заман таппау болады. Бір маршрут 30-40 минут жүргенің. Сөйтіп құлық өтпей ойлақ деп ойланамын. Сос орталықта түрлі ясылы, мүлдетлі адамдар әрекетлейділер. Оларды айтқанымыздай болып, янаурлық біріктіреді. Ама адамдар құлықтан заманман кел алмасқа, әлі етсе алмасқа да боладылар. Соның үшін бұл орталық волонтерларда дайым керексініп тұрады. Ярдам қолларын созбаға сүйгенлер, Ачак Дабра деген сауаплық орталығына келіп, қолынан келген ярдамды етпеге болақ. Бергеннің қолы құрымас, игілігі кем емес. Алимат Матакаева, Мадина Лайпанова, Олег Молхожев, соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың заманы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Внимание! Сезонная распродажа в магазине «Вятские меха». Скидки до 50% на все. Рассрочка без переплаты. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Хотите создать свой бизнес, не выходя из дома? Теперь это можно сделать просто, быстро и бесплатно при помощи сервиса ФНС России, государственная онлайн-регистрация бизнеса и мобильного приложения «Госключ», разработанного Минцифры России. Всего за 3 простых действия. Первое. На сайте ФНС России выберите форму бизнеса – юридическое лицо или индивидуальный предприниматель. Второе действие. Заполните все обязательные данные и приложите необходимые документы. Это очень просто. Система подскажет, что нужно вводить.
При желании можете воспользоваться помощником в выборе типового устава, а решение о создании компании можете сформировать прямо в сервисе. И третье действие – получите электронную подпись и подпишите документы в мобильном приложении «Госключ». Для этого достаточно иметь под рукой смартфон и биометрический загранпаспорт нового поколения. Скачайте на мобильный телефон приложение «Госключ». Запустите его. Выполните действия, которые запрашивает приложение. Пройдите дистанционную идентификацию по загранпаспорту, получите сертификат усиленной квалифицированной электронной подписи и подпишите документы. Сервис сам сформирует и отправит данные в налоговый орган. Вам остается только дождаться результата. А если вы выберете типовой устав и сформируете решение о создании компании с помощью сервиса на сайте, то результат получите еще быстрее – за 24 часа. Все просто и удобно. Желаем удачи в бизнесе. Семь утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тебергеге дере газбыргылана тартып пожар мурат барды. Черкесск хабы зғоку медеш зубитым зағазы көжініға оқуға хыршы көчінуш. Нола районда яңы социалық манелігі олға меканнабын құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазатра көріц айбзи хара қазлы. Еге амлю көрі аше ахицурала анхаракуа аушид. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Екумун Ирма Шиншиил, Ресей Федерации Дэн президент Владимир Путин Тохтасман, Охтуши Насыхатшин Гила Дебаталган. Сол Тохтаска Расбарб, Республика Да Иен Бреншлер был Хзлюрт Алну Уртамик Тебнде, икон Амалама Узгардлар. Толхавар Бзим Алдада репортаж. Тарихке тамырларын кең яйған Балта ауының яшаушылары Ресей Федерациядың білім беруінің атлетчнигі. Қарашай Шеркеш Республикадың халқ язушысы Елена Хасановна Булатукованың атын игі біледілер емсыйлайдылар. Замансыз дүниядан тайған айтулы саясат әрекетшілері, юртымыздың негізін салған адемлер Умар Алиевтің иені, Хасан Булатуковтың қызы Елена туған ауының емсаулай республикадың есінде терен ыз қалдырған. Сау яшауын ол оқытушылыққа, язушылыққа, ямағат әрекетшілігіне бағыслаған. Ем ауылдың ярығыртылған мектебінде туған тілдің кабинетіне оның атын бергенлері сейір туыл, әділіктің белгісі. Туған тіл ем әдебиет бойынша дерістерді жүргізуші Фатима Әмірбиевна Матакаева Елена Хасановнадың келіні. Оның яшауын өз көзімен көрген, көп затларды оннан естіген, ем көп елар бойынша ол хабарларды өзінің оқушыларына, ем іс елдасыларына айтады. Бізім алдыңы мектебімізге икон ремонт еттілер. Балалар да бізде сау ауыл сақлап тұрдық, сосының іші қайдай болыр екенде. Ремонты құтылдылар, келген заманда сейіріміз бек қалды. Сонадай ару, сонадай ярасық, іші көтіре бек әлемет, яңы берілген бізге мебел көтіре затымызда, ашы алдыңана көре көтіре бек ару. Ендігісі міне сөйлі біз ашаяқ боламыз. Менің кабинетімді, Ноғай тілден кабинетімді, онаға біз берек боламыз Елена Хасановна Булатукованың атын.
бек өктөм сүймен, бек разыман. Неге десең, Елена Хасановна Мамбулатукова мен көп айқасқамын. Елена Хасановна Булатукова, ну, юрты, мне мен сөйле түскен юрт мен он кеншегім мен. Елена Хасановна мен айтпа болак өскөмүн оның ертегілерінде, оның хабарларында, оның айтуларында Елена Хасановна маға көп кере айтқан өзінің тамырын, оның әйелінде бек көп белгілі адемлер болған. Ақылау ақылау. Өскөн солардың әйелінде Хасан Шакимович Булатуков Елена Хасановнаның атасы белгілі адем. Құры репрессияларды олардың әйелеріне қауға елларында да бек үйкен бәле қаза келді. Бек үктімсімен сосы бұйылғы елді біздің президентіміз Владимир Владимирович Путин педагог, наставник деген елға ат берген. Ем ойланаман біздің Карачаева Черкесияда біздің Хабез районымызда біз бірінші болып болыр сол мероприятиемізге әші сондай ат бергеніміз Елена Хасановна Булатукова педагог ем наставник деп. Кабинетке Елена Булатукованың атын беруіне бағыслаған амаламаға көп қонақлар елділар. Елена Хасановнаман көп елардан бербетін айқасқан юқ адемлері, оның қызлары, оқушылары бүгінді икон байрам деп санайдылар. Кабинетке кіруден алдын, қызыл таспады кеспе деп, Елена Булатукованың сіңлісі Қылышхан Булатукова ем қызы Ирина Баймурзаваға сый берілді. Елена Булатукованың яшау ем өнершілік елі ақында елғанларға Фатима Әмірбиевна Матакаева хабарлады. Филология ілмілерінің кандидаты, белгілі әдебиет тергеушісі Шайдат Курмангулова, Елена Хасановнаның қайын сіңлісі, ем балалықта оның қолында өскен. Елена Хасановна Булатукова туы, оның атасы бірінші ілмі тергеу институтының есігін ашқан, халықты жиған, халыққа оларды ұйғынлаған Хасан Шахимович Булатуковқа. Оннан туған баласы, оннан туған қызы Елена Хасановна Булатукова. Ат тұяғын тайбасар дейді ноғайда. Елена да көп заман ішінде тұрған затты айталмай тұрған. Ем бір заманда енді міне болды, енді мінде көтір язяғым көзім алдында дейінде, ол бәрі ішінде болған шер болсын, ішінде болған сүйініш болсын, ішінде болған ес болсын, бәрісінде қағыптарға язады. Ем сүйтіп, оның адамын сөйлесу деген кітабы дүния көреді. Ем сол заманда, тек сол заманда халық біледі, Хасан Булатуков кім еді, Лена кім еді, Ленадың яшауының ақыннан, Ленадың қайды қиын яшау өткені ақыннан, бәрісінде сол кітаптан біледі. «Атамман сөйлесу, айқасқан еллар» деген кітаплердің, көплігін ятлаулардың, ембалалар үшін ертегілердің авторы Елена Булатукова яшауын атасы Хасан Булатуковтың атына сыйын қайтаруға бағысланады. Ем бүгін ауылдың мектебі Хасан Булатуковтың атын ергістеді. Ноғай тілдің кабинетіне болса Елена Булатукованың атыман айтылған. Яшауда бір-бірлерін көрмен, еңді юқ адемлер сосы меканда бірге дайымда болайықлар. Мектептің оқушылары Елена Булатукованың язған ятлаулардың оқыдылар. Елемшіктің бойында ауылымның өркені, екі қырмың қойында көсіңнен сүн түркіні. Ел беске сен беріп, тау ерварын тұрттырдың, шешекей дей, әдулеп, еркелетіп өстірдің. Боранларда тоңыма деп, бауырында уанттың,
яңғылысып қалма деп, тұз соқпаққа азаттым. Балта ауылым, төркінім, балдай тәтлі ертімсің, балалығым, ясылығым, өмір сүрміз отымсың. Ауылымды сағынсам, ұмтылысым өседі. Озған шақты ойласам, яслық еске түседім. Көз алдында ардайым, үлшіп берген атығым. Есте қалған айтайым, бұламықтың татуы. Мұтылмайық өмірім, елек еған тоғайым. Сіздің мені тіңлерім, айырмасын құдайым. Балта ауылым, түр күнім, балдай тәтілі ұртымсын. Балалығым, яслығым, өмір сөніміз, ұтымсын. Новая Даусы газетінің бас редактор-директоры Алтынай Атулова Елена Хасановна газетпен қайдай тар байланысты тұтқан ақында хабарлады. Еркінгерт ауында туған ем Елена Хасановна ман, оның алал қосағы айтулы ауыл хазяйства әрекетшісі Ханшауби Курмангулов пен юқ айқасқан Майя Баисова өз ескерулерімен бөлісті. Үшінші кластың оқушылары Елена Булатукованың қылықсыз көжек деп аталған ертегісін ойнап көрсеттілер. Қайырма қарға апты, қалай бек қарқылдайсынды, шаулай ағыншықты басыңа кесінді. Сырпылдап ергетті дәрән ерісін, елемен көрмейтен езіп ел. Мен де өзімге керікті көремін. Көне бұсан көзім сұққанына сұқыртты деме, натыңа сұз құжықты көрмей, аяқларын сұндырған ол. Қар, қар, қар. Амаламадың ызында Елена Хасановнадың қызы, оқытушы Ирина Қайыншаубиевна Баймурзова оқытушыларға, оқушыларға, саулай елған әдемлерге өз разылығын білдірді. Қонақлар Елена Хасановна Булатукованы естеріне алып, бір тақиқаға тындылар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Еркін халық ауылының 5-6 классларында Ленинградты фашистлерден қоршалау, босату бойынша игітліктің дерісі озды. Ленинград блокадасы ең қиынлы, ең ауыр шақлардың бірісі болады. 1941 елдің 8-ші киік айынан алып, 44 елдің қаңтар айына дейін барған қоршалау соғыслар 872 күн барғанлар. Ленинградты босату ұлы аталық қауға біздің құралымызға ауыр сынау болды. Совет әскершілерінің, ем оның яшаушыларының бәтірлігі яуды састы, сәспеклетті. Біз халқымыздың егітлігімен тек өктімсіме боламыз, деді дерісті ергістуші. Балы қарушылар, сонман білдіру бөлігі өз құлығын бітіреді. Мен де сізмен амандасамын, алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Яқшылықпан қалыңыз. Бұн ұтайының алтысында Қарашай Шеркеш Республикада бұлытлы күн, Черкес қаласында кеше 2 градус суық, күндіз 3 градус төмен, қар. Ноғай районында бұлытлы күн, кеше ауа 1 градус төмен, күндіз 2 градусқа дейін суық болақ.